Қысқаша құрманың тарихын атап өтейік. Құрма атауы гректен шыққан болып табылады. Ол сөзбе-сөз илахи өрт немесе ретінде аударып құдайлар асы. Орыс тілінде сөз ол күні өрік дегенді білдіреді. Достар, қазан айының аяғына дейін 1000 оқырманға жетуге ат салысуларыңызды сұраймыз. Осы видеоны көріп отырсаңыз, арнаға тіркеліп, лайк басып, қоңыраушаны баса кетіңіз. Сіздің болмашыған әрекетіңіз бізді шабыттандырады. Бұл құрманың 500-ге жуық түрі бар. Соның ішінде қандай құрма ең пайдалы болып табылады? Ең пайдалы құрма Үнді Малай облысында өседі. Құрманы кімдер жиі жеу керек? Жүрек аурулары бар адамдар жиі құрманы жеуге кеңес беріледі. Мысалы, калий сияқты макроэлементінің үлкен саны бар, ал бұл шын мәнінде байланысты. Яғни элементі артмирий болдырмайды деді.